Шымкенттіктер етті аз жей бастады. Өйткені шаһарда ет бағасы қымбаттап, тұтыну көрсеткіші төмендеген. Бағаның өсуі тұрғындардың қалтасынан қауда. Ет павильондарында күнделікті тұтынатын тауардың бағасы ұшып тұр. Ал мамандар еттің қымбаттау себебін биылғы қуаңшылыққа байланыстырады. Себебі мал азығы айтарлықтай қымбаттапты. Армысыз, эфирде Базар Назар. Әлемдегі нарықтың тұрақсыздығы тауар бағамының өсуіне әкеліп соғуда. Мәселен, ет, сүт, азық-түлік өнімдерінің бағасы шарықтап тұр. Соның қатарында халық ең көп тұтынатын ет өнімдері де бар. Өнімнің бұл түрі өзімізде өндірілсе де бағасына ерік берілген. Нәтижесінде халық етті бұрынғыдай есепсіз тұтынбайды. Базарға барса, қалтасына қарай көсіледі. Теңгесін үнемдейді. Оңтүстік өңірдегі ағайын ауыл шаруашылығымен айналысады. Шаруалар мал өсіру, бордақылауды жолға қойып, басты кәсіп жолына айналдырып алған. Өңірдің шөбі құнарлы болғандықтан еті де өзге өңірлерге қарағанда дәмдірек келеді. Сол себептен де Шымкент қаласында мал еті, әсіресе жылқы еті сұранысқа ие. Қазіргі таңда базар сөрелерінде еттің бағасы 2020 жылмен салыстырғанда 500-700 теңгеге көтеріліпті. Базар саудагерлерінің айтуынша оның себебі мал азығы қымбаттаған. Халық күнделікті тұтынатын тауар бағасы базар мен супермаркет сөрелерінде жоғарғы бағада сатылуда. Мәселен, кез келген ет павильонына барсаңыз, еттің жеті атасын табуға болады. Алайда бағасы қымбат. Қазір базарда әсіресе жылқы етінің нарқы шарықтап тұр. Сатушылар мұны өздеріне келетін өнім құнының қымбаттығынан десті. Сөздеріне сенсе, қосатыны әрі кетсе 100-150 теңге шамасы көрінеді. Биылғы қуаншылық еліміздегі еттің бағасының шарықтауына алып кеп соқты. Шымкент қаласындағы ет павильондарының қай-қайсына барсаңыз да көрініс бір. Жемшөптің бағасының қымбаттауы барлық еттердің бағасының өсуіне тікелей әсер еткен. Мәселен, осыдан бір жыл бұрын 2200-ден жіберілген жылқы етінің бағасы биыл дәл сол уақытта 2800-2900 теңгеден жіберіліп жатыр. Ал сатушылар тек қана қойдың еті 50-100 теңгеге ғана қымбаттады деп отыр. Көктем айында ғана көтерілді, ата қазір сол бағаны әлі ұстап тұрмыз. Принципі бетіп қымбат дейтіндей емес, енді 2500, 2000 да бар. Качествосына қарай ғой енді. Бағасына қарай, мынау жас малдардың еті сәл қымбаттау болады, қозылардың, үлкендеу қойлар сәл арзандау болады. Вроде бізде енді жылқы, сиыр сияқты қатты көтерілген жоқ. Әр кезде әр қалай айтады, мына осы жолы сәл базар көтеріңкі болды, тірі базар деп. Кейбір кезде енді сәл түсті дейді, қазірдан момент кішкене түсіп тұр ғой, бұндай шілей қымбат емес енді. Халыққа тиімді деп ойлаймын қойдың еті. Оның үстіне далада жайылып жүрген қазір қойды үйде бақпайды, дәрі-дәрмек бермейді. Бізде сондай енді, басқасын білмеймін енді. Базарларда қой еті де арзан емес, 2000-2300 теңге аралығында. Сыйыр еті де қалыспайды. Сатушылар зенгі баба төлі өнімінің де кемінде 500 теңгеге көтерілгенін айтты. Сүйексіз бөлігі 2500 теңгеден сатылып жатыр. Баға көтеріліп кетті. Енді бізге де халыққа да өте қиын болып жатыр бұның бағаны көтерілгені. Бұрынғы жаңағы 20 кило, 30 кило алатындар қазір 5 кило, 10 кило болды. Одан неғылғандар әшін сүйексіяқ қағы неғып қалды. Оның өзі мал қымбат деген екен, қымбат сатылып жатыр бәрі. Енді бір жағынан малшылардың да, мал баққанға да айтамыз, жем шөп қымбат деп жатыр. Қазір тем более биылғы жыл өте қиын қуаңшылық не болып жатыр ғой. Соған да байланысты бағасы көтеріліп жатыр. Енді не айтарым білмеймін негізі. Қазір соңғы сатып жатқан бағаңыз қандай болады? Қазіргі біздің сатып жатқан не болғанда осы үшінші ай болып баратыр ғой. 2900-дан сүйегімен еттер болып жатыр. Енді анау жая, мякоть, рулет, қаз дегендер олар 1900-дан болып жатыр. Өйткені жілікке бергендер арзан береді деп сетіне алады. Онда ана өкпе, бауыр, ішек, қарын, басқа сүйек саяқ безінедер тартып береді. Олардың өзінің бағасы өзіне тура кеп тұр. Ал бізге сатуға келген кезде біз олар қысап істей алмаймыз. Төрт аяғын бөлек шығарып сатамыз мысалға. Оның өзі де еттің келген бағасымен келеді, бірақ біз арзан сатамыз. 1000-1200 теңгеден болып жатыр. Өздеріңіз есептеп көріңіздер енді. 2000
ненің арасында разницасын бағасын. Енді ешқайсымызға да оңай болып тұрған жоқ бұл баға. Енді оны мал баққанға түсір деп айта алмайсың, өйткені жемшөбі қымбат, мал бағу қымбат. Енді сатқан адамға да түсір деп айта алмайсың, өйткені көз сүйек саяғын есі көп шығады бізден. Нақта етін шамалы бір 100 теңге, 150 теңге қымбатқа сатып отырмыз деген несінен. Ар жағын енді өкімет өзі шешер, өкімет шешкенде де оның бағып атқан мал емес қой, халықтың жағдайы ғой бәрі. Бірақ осы қымбатшылық ешқайсымызға да жақсы тиіп атқан жоқ. Халыққа да, бізге де, сатушыға да, алушыға да. Бізге алып келе жатқан бағасы неше болады? Бізге алып келген бағасы 2600-2700-ден болып жатыр. Оның үшеу бияққа кіргеннен кейін бияқтың расходтары жетеді ғой. Соның бәрі есептелін жаған кезде бізге қымбат түсіп жатыр дейді. Ет бағасының қымбаттауы халықтың қалтасынан қағып отыр. Әсіресе жалғыз зейнетақымен күн көретіндер үшін қиын. Кейбіреулері етті жеуден мүлдем бас тартыпты. Әр жексенбі күні жәрмеңкеге келем, бірақ ет сатып алмаймын. Себебі бағасы ұшып тұр. Бұрын еттің барлық түрін ала беруші едік. Қазір сатып алмаймын. Өйткені тауар бағасы күн санап қымбаттап бара жатыр. Ал оның бағасын қадағалап жатқан ешкім жоқ. Еттен басқа да азық-түлік тауарларының бағасы шарықтап тұр. Жалпы баға қалтадан қағып жатқан жоқ па? Қағып жатыр, конечно. Нелерге? Пенсионерміз ғой біз. Мысалы қазір ненің етін алып жатсың? Бағасы қаншадан деп жатырсың? Сүйегінің етін алып жатырмын. 3000-нан. Сүйексіз, мякоты. Бұған дейін қаншадан алып жүрген едіңіз негізінде? Бұдан дейін сол баға ғой. Екі аптада бір келіп тұрамын өзім. Тяжеловато, тяжеловато. Ну что сделаешь, кушать надо. Кушать надо. Покупаем по мере возможности. Какое мясо покупаете? Я покупаю любое мясо. Мы кушаем все. И говядину, и свинину, и курицу, и баранину. У меня сын очень любит баранину. Так что мы покупаем все, но по мере возможности, конечно. Бағаның қымбаттауынан кейін елде ет тұтыну азайған. Бірінші жарты жылды қорытындысы бойынша қой етін тұтыну жан басын шапқанда 10.6%, 2.5 келіге дейін. Тауық етін тұтыну 4.4%, яғни 2.2 келіге дейін қысқарған. Сонымен бірге сиыр етін тұтыну тіпті жан басына шапқандағы орташа есеппен 0.9%, яғни 11.8 келіге дейін өсті. Базар өкілдері ет павильонына келіп түсетін еттің барлығы өзіміздің өңірдік екенін айтуда. Мұндағы зертханаға күніне 10 шақты және ұсақ малдар әкелінеді. Сатылымға шығатын етті мамандар арнайы зертханалық тексеруден өткізгеннен кейін барып сатуға рұқсат береді екен. Егер қандай да бір аурудың белгісін байқаса, оны анықтап, жеуге жарамсыз етті арнайы орында өртейді. Бізге жан-жақтан мал келеді. Основном енді қара мал мен жылқы Сайрам ауданы Шымкенттен келеді. Қой Төле би Шымкенттен келеді. Бұрын 14 ауданнан келетін еді. Мына базардың көбеюіне байланысты бәрі бөлініп кетті. Основном келетін Шымкент, Сайрам ауданы болып тұр ғой. Сонымен малмен айналысатын кәсіпкерлер бар. Кәсіпкерлер малдарын бәрін дайындап, бордақылап, сол тұрған жергілікті әкімшілігіне барып жаңағы анықтама нөмір 1 дейді. Мысалы 10 бас қара мал болса, 10 бас қара мал алады. Ол анықтама нөмір 1-де сол 6 айдың ішінде қандай емге егілді мал. Қандай малға жаңа дәріленді, соның бәрі жазылып тұрады. Соны алып, сол қағазды алып, мәшесін ағартып, соятын орынға бұрады, бойын пүнкке. Бойын пүнкке келген кезде, сол жердегі малдәрігер осы анықтама бірді қарап, аналардың сырғасын бәрін тексеріп, дұрыс келе ма, келмей ма, соның бәрін тексереді. Бәрі дұрыс болса арнайы кітабына тіркеп, сосын малды мәшеден түсіреді. Сүргеннен кейін сол жерде кішкене қора болады, соның ішін сүріп, сырттай органолептика дейді, сырттай көзбен қарайды. Басына, ауыз тұмсығына ешқандай жара жоқ па, аяғының арасында жара жоқ па, жан жағында жара жоқ па, артқы табиғи тесігінде ешнәрсе ағынды жоқ па, көзінің ағынды жоқ па, соның бәрін тексереді. Одан кейін қара мал мен жылқыны обязательно термометрия жасайды, қызуын өлшейді. Қызуы 39.5-нен аспау керек, 38.5, 39.5-нен аспау керек. Мысалы 40-41 болып тұрса, ол малды бөлеп қойып қояды, оны кейін дополнительно тексере береді басқалар, жаңа емдейтін дәрігерлер.
Бұлар қалғанына ұрсат береді, малды сояды. Малды сойып болғаннан кейін ішек қарын басын бәрін сол жерде доктор тексереді. Сосын жаңа бағанағы бірінші анықтамаға қарап, қайтадан анықтама нөмір 2 мынадай жазады. Анықтама нөмір 2. Жаңа кісінің фамилиясы, қандай мал, қанша бас, килограмм бәрі жазылады. Сырғаларының нөмірі мен көріп тұрсыз, бәрі жазылып тұр. Мысалы, бұндай мен келмесе, біз кіргізбейміз оны. Бұл алып қайтады. Оның бәрі жақсы түсінеді. Осы анықтама нөмірі 2 келді, түсірді. Бізде арнайы холодильник бар, арнайы машинамен тасиды, дәу машиналармен. Ішінде холодильник бар. Әрқайсының өзінің орны бар, холодильникте орнына іліп қояды. Азанда біз жұмысы сағат 5-тен бастаймыз, таңертеңгі 5-те. Осы 3-4 доктор бар. Бастан бастап тексереміз. Басын, өкпесін, жүрегін, бауырын, почка, ішкі құрылысын бәрін тексереміз. Өйткені біздің міндетіміз сол. Солардың бәрі таза болу керек. Ол мысалы бізге келіп жатқан малдың бәрі бордақланған мал. Бұның бәрі бордақланған деп қарап отыруға болмайды. Сондай малдың өзінен де ауру шығады. Мысалы бір орында тұрған жаңағы 3 ай, 4 ай тұрып, 6 ай тұрып бордақланған мал емкар деген ауру бар. Іш жаққа шықпаса да сондай мен ауырып қалуы мүмкін. Мына денесінің бәрі жаңағы крепитация дейді, шықыр-шықыр етіп қағаз сияқты болып, соның бәрін көзімізге жеткіземіз. Азандынар жаңа сыртта тексеретін орнымыз бар. Арнайы орын сол жерден бастап тексереміз. Басты тексереміз. Бастың жаңа біріншіне яшыр бізде. Яшыр болса тұмсығының бәрі нетіп кетеді, жара басып кетеді. Одан кейін жаңа екі жағын кесіп, феноз деген ауру бар. Феноз немесе цистицерк болса, екі жағын кесеміз. Сыртынан екі рет кесеміз, үш жағынан бір кесеміз. Сонда бір қарамалдың басын 6 рет кесеміз. Тауар бағасын тұрақтандыру үшін шаһарда арнайы азық-түлік жәрмеңкесі ұйымдастырылып тұрады. Ақшасын үнемдегісі келгендер осында қалады. Себебі мұндағы баға базар мен супермаркетке қарағанда арзан. Әкелінетін тауардың басымы Түркістан облысынан келетіндер. Ет сатумен айналысатын кәсіп иелері де жетерлік. Жәрмеңкедегі еттің бағасы базарға қарағанда 200-300 теңгеге арзанырақ. Мұндағы сатушылар да ет бағасының өсуін жемшөптің қымбаттауымен байланыстырады. Сөздерінше жоңышқаның бір бумасы 1500 теңгеге, бидайдың бір келісі 150 теңгеге көтеріліпті. Салдары ет бағасын қымбаттау әкеліп соққан. Жылқының етін сатамыз. Қойдың еті де болады кейде. Жылқының еті 2500-ден, 2600-ден әр қалай. Нормально. Жақсы алып атып қалық. Базардан арзандау. Бүгін ярмаркадағы бағасы ауыр. Ярмаркадағы бағасы қандай болады? Базардағы бағасы қандай болады? Базарды білмеймін. Базар ярмаркадан қымбат деп естіп жатырмыз. Бірақ өзіміз базардан алмаймыз. Етпен айналысқаннан кейін өзіміздің етті жейміз. Өздерің ұстайып, өздерің сатып. Иә. Ал жалпы базар соңғы кезде ет қымбаттады ғой негізінен. Қымбаттады, ет көтерілді. Ет көтерілді. Барлық жерде ет көтерілді. Себебі енді жем, бидай бәрі қымбаттап жатыр, соның себебі ғой енді. Халық қиналып жатыр енді, одан да пайда болмай жатыр негізі. Мына еттің қымбаттаған себебі жем, бидай бәрі шөп қымбаттап жатыр. Адамдар кеп алып жатыр ма енді? Алып жатыр халық енді қайтсын бәрі. Жейтін нәрсе жейін береді ғой. Базарда 2900-ден сатып жатыр жылқының етін, да? А біз 2900-2800-ден, а бізде 2600-теңгеден. Әдемі баға ғой негізі, дұрыс па? Ал жалпы соңғы кезде бәрібір еттің бағасы қымбаттады. Қымбаттады. Себебі неде ойлайсыз? Себебі жаңағы неде, құрғақшылықта. Биыл шөп жоқ, шөптің бәрі қымбат. Сода сол себептен қымбаттап жатыр. Бензин қымбат, әкелі шөп, әкелі проблема болып жатыр да, сол үшін қымбат болады. Сіз тек қана жылқыны сатасыз? Только жылқы сатамыз біз. 15 жыл, 20 жыл болды ярмаркада ет сатқанымыз. Шымкентте тауар бағасын тұрақтандыру үшін жәрмеңке ұйымдастырылып тұрады. Мұндағы баға базарға қарағанда төмен. Мәселен, базарда жылқы еті 2800-ден бағаланса, жәрмеңкеде 2500-2600 теңгеден жіберіліп жатыр. Жәрмеңкеде жылқы еті 2600 теңге, сиыр еті 2200-2400 теңге, қой еті 1700 теңге болса, тауық еті 1100 теңгеден сатылып жатыр. Жауаптылар ет бағасын өткен жылмен салыстырғанда 400-500 теңгеге өскенін мойындайды. Оны биылғы жемшөп бағасының күрт өсуімен байланыстырады. Оның үстіне еліміздегі қуаңшылық мал азығының шарықтауына әсерін тигізбей қоймады. Жәрмеңкеде базар нарқынан салыстырғанда азық-түлік тауарлары 10-15 пайызға төмен деп айтсақ болады. Бағасы өздеріңізге белгілі, қазір жемшөптің қымбаттауына, мал азығының қымбаттауына байланысты біршама баға өсім байқалды. Алайда анау бізде өткізіліп жатқан жәрмеңкеде 10-15 пайызға төмен сиыр еті, жалпы ет өнімдері. Айта өтейік, әлеуметтік маңызы бар азық-түлік санатына ет атаулыдан тек сиыр мен құстың еті кіреді. Жауаптылар жыл басынан бері 8,5 мың тоннадан аса сиыр еті мен 1,5 мың тоннаға жуық құс етін өндіргенін айтуда.
Мен бүгінгі бағдарламада айтпағым осы болды. Базар назарын келесі санда жүздескенше аман саулықта жолығайық.